Дельфин сүтқоректілер қасына жататын адамдардың ең сүйікті су жануарларының бірі. Денесіндегі ең үлкен орган ми. Ересек дельфиннің миының салмағы шамамен 1700 грамм, ал адамдардікі 1400 грамм. Дельфиндер бір-бірімен әртүрлі жиіліктегі дыбыстардың көмегімен сөйлеседі. Дельфин адамның ішкі құрылысын көре алады. Мысалы, ол әйелдің жүктілігін бірден анықтайды. Бұл жануарлар көбінесе тұзды суларда тіршілік етеді. Үлкен жарақат алғанның өзінде қан кетуден немесе инфекциядан өлмейді. Оның орнына денесі тез қарқынмен қалпына келіп, бірнеше аптадан кейін терең жараның орнында тыртықта қалмайды. Олар судың бетіне жиі шығады, себебі өз демін 10 минутқа дейін ғана ұстай алады. Жүзу жылдамдығы 40-50 км сағатына 1 сағат бойы ұстап тұра алады. Тамақты бірден жұтады, өйткені олардың жақтары шайнауға арналмаған. Апатқа ұшыраған кемелердегі адамдарды құтқарғандығы туралы көптеген оқиғалар белгілі. Тіпті акулалардан да қорғаған.